Жахандағы жалпы қауіпсіздіктен өзіміздегі жалпы қауіпсіздіктің жайына ойыссақ. Тараз мектебінде болған оқиға естеріңізде шығар. Сол жайт жаппай білім ордаларындағы бақылауды күшейтуге билік басындағыларға ой салды. Мектептерде қазір бейне бақылау камералар қойылып жатыр. Кім қырағы? Күзетші ме әлде техника ма? Бұл турасында ой әзірге екіұдай. Қайткенмен бақылауды күшейтудің арты бір пұшпаққа шығарып, қайғылы статистиканы азайтар деген үміт бар. Осы бағыттағы жанданған жұмыстың қыры мен сыры әріптесім Ақбөпе Тәңірбергеннің материалында. Мектеп жасындағы баланың қауіпсіздігі жайлы көп айтамыз. Білім беру ошақтары арнайы камералармен жабдықталған, ол аз десеңіз күзетші де бар. Бірақ осындай қауіпсіздік деңгейі жоғары білім ошағына кіру бөгде адам үшін мүмкін бе? Соны тексеріп көргім келеді. Бастауыш сынып оқушыларының үйге қайтып жатқан уақытты осыны пайдаланып, мектепке оңай кірдім. Күзетші көз алдынан өткен мені тоқтатпады, нәтижесі міне. Білім ұясына еш қатысы жоқ сырттан кірген бөтен адам алшаң басып еркін аралап жүр. Еш тоқтатқан жоқ, кіріп кеттім. Ал мына жерлердің ешқай жерден әзірге бейне бақылау камерасын көріп тұрған жоқпын. Бетімде маскам бар, сырт киімде, мектептің ішінде жүр, міне балалар ойнап жүр. Бәлкім мені біреу көріп қалар, мынау бейне камераның астына тұра тұрайын. Нәтижесіз, кімсің деп келген ешкім жоқ. Соған қарағанда бейне жазбаны мұқият бақылап отырған адам жоқ сияқты. Балақай, дәретхана қайда, маған көрсетіп жібересің бе? Осында ма? Балада еш күдік жоқ. Сыртқа шығып, өзге оқушыны үйіне жеткізіп тастамақ болдым. Сен қайда тұрасың? Инфинити екіде. Инфинити екіде жүр, мені сені апарып тастай. Мамаң айтты, апатая сені апарып тастай деп. Жүре ғой. Мына жерде ғой инфинити екі, е? Қолымды бере ғой. Екеміз бірге барайық. Несіз қалай менің мамана? Ау? Қалай менің мамана? Телефонмен айтты маған? Қалай оны атты? А? Сіз мені ұрлап ұстайсыз ба? Не істеп жатсың ба? Вы меня не украдете? Камерасы көп, күзетшісі бар, бұл мектепте қауіпсіздік деңгейі жоғары деп айтуға келмес. Есесіне балалар қауіптің қайдан келетінін біледі. Бөгде кісіге сенім артпады. Ал мына мектептің күзетшісі алшаң басып еркін кіріп келген мені тоқтатты. Дәретхана жақты көрсетіп ем, түсіністік танытып ішке өткізді. Бұл жерде сұрақ туындайды. Оқушыларға арналған дәретханаға бөтен біреудің кіруі қаншалықты орынды? Қала мектептерінің тағы біреуіне келдім. Бұған кіру қаншалықты мүмкін, қазір көрем. Тура осылай келесі білім ұясына да кедергісіз кіріп кеттім. Бейне бақылау камералары орнатылған. Орнатылғанын қайтейік, бір кластан шығып, екіншісіне кіріп жүрген менен күдіктеніп, не істеп жүрсің деген тіріжан табылмады. Мына балалардың кабинеті, сумкасы. Бәрі-бәрі. Ашылып жатыр. Алып кетсем де ешкім кедергі болатындай емес маған. Осылай бірнеше мектепті аралап шықтым. Көбінің жағасы жайлауда. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету деген ой кіріп те шықпайтын сияқты.